Ай, мынауың кім? Ауылға қарай шапқан несі? Қасиетсіз! Султан! Қашанғы сақадай сай тұрымыз керек? Неге? Өлімге! Осы күні талай сарбазың қашып кетті. Жаудың жылынын жылатын кәнек жоспарын көрсетші. Мен білсем ол да жоқ. Сонда қашқан жауынгерлердің сенің жасағынан шыққаны қалай? Қашпағанда қайтет! Молдары сақтаған қойманың бәрі өртеніп кетті. Қарулардың бәрі орнында. Өртенгенін өз көзіммен көрдім қойманың. Қоймаға шабуыл жасайтын жайында жансыздардан хабар жеткен соң ұраға жасырып қойғанбыз. Ол жерде өртенген шөп пен қамыс қана. Жарайды. Оғдарыңды сақтақ балдық дейлік. Бірақ, қандай бассыздыққа барып тұрған білесің бе? Мұналардың бәрін құрбандыққа шалмақсың ба? Не дейді мұнау? Әлі де кеш болмай тұрғанда, жалаң төстің жасағын күтейік. Ей, бұжыр! Онсызда қарсы тұруға қауқар жоқ жетсу жерін. Жау қолына қалдырмақсың ба? Жерді қайтесің. Басыңның амандығын ойла. Жоңғарлар аямайды. Бір қадамда шегінбейміз. Жауды тап осы жерде күтеміз. Ал Султан, жерді көрдің. Енді шешімін өзің айт. Соққы беруге жарбұлақтың маңайын қайлы болып тұр. Дұрыс айтасын. Мына қыратты жағалап оқпана қазу керек. Султан, суырып кеткен тік жарлы өзектің бетін жауып, өзіміз қашқан болайық. Алдын орып, жоңғарлар төтеден түскенде, апыр-допыр құлап, сол ордағы істіктерге шаншылатын әдісті пайдаланайық. Мына жерлерге жансығыл айтқандай оқпана қазып, мергендерді отырғызу керек. Қателік болмасын. Батырлармен болатын алғалы жиында талқылаймыз. Жарықтық, жиденің ісін сездің бе? Е, әміршім. Есігін ашатын кезде Ақтұмар шешен қара қасқырдың етіне жерік болыпты. Сөйтіп әкем Сейітқұлды біраз уақыт әуреге салыпты. Содан бір ай өткен соң қасқырды алып келеді. Шешем қара қасқырдың көзіне қарап тұрып, сен қасқырдың киелісін атып алып кепсің. Енді сенің ұлың
өмір бойы ат үстінде, өмірі басқа елде өтетін болып деп қатты қиналған екен. Соны айтқан шешем де, әкем де қазір жоқ. Есесіне соның куәсі болған қара жер ғана тұр. Әміршім, сансыз жоңғарға қарсы шығып отқан аз ғана қазақтардікі не өлермендік? Жасақтаған сан мыңдаған қол кейде үркір де аз әскерден неге жеңіліс табады? Соғыс өнерін дұрыс игермегендіктен шығар. Жаулаушылардың мақсаты біреу. Атақ, даңқ. Одан қалды тонаған олжаны бөлісу. Ал қорғанушылар болса, кіндік қаны тамған жерін қасық қаны қалғанша қорғау. Жер адамның анасы. Анасыз бала жетім. Сұлтан. Шақырдыңыз ба? Бердалы. Атауыздық пен су ішкен кер заман қытап келіп тұрмыз. Шайқастың немен аяқталатыны белгісіз. Күнәйім жазым боп жүрмесін. Саған аманат. Сұлтан, соңғы демін шыққанша қорған болып. Атам әз Жәнібектен қалған мына белбеуді қанжарымен өзіме тартып еттім. Сұлтан. Ал. Ал. Бар. Келсе беріңдер. Қазір өзім келем. Армысыз, Донбай ұста. Мезгіз, уақытта қайдан жүрсің, қызым? Қарауылда жүрмін. Не істеп жатырсыз? Шөп дәрі жасап жатырмын. Мынауыңыз не? Бұл Алтайдың бал шарабы. Бұны соғыс алдында сарбаздар ішсе, оларға күш қуат береді. Ал мынау ше? Ол Тараздың жүзім шарабы. Оны сарбаздар қансыраса, қанын тоқтатады. Ал мынаның ішінде не бар? Ол отырардың отты шарабы. Сарбаздардың жарақатын жуады онымен. Амнаның ішінде не бар? Оны тиме, қызым. Неге? Оған у құйылған. У? Жерет, қош болыңыз, Донбай ұста. Аман бол, халқым.
Түн ішінде жүрісің жиілеп кетіпті. Сарбаздарымның күйі қалай деп бақылап келін. Сенің ұйқың шала сияқты. Біздікі түнгі қарауыл. Жарай, жолыңнан қалма. Сенің ұйқың тыныш болса. Су орып кеткен тік жарлы өзектердің бетін қамыстармен жабыңдар. Сырт көзге байқалмау керек. Дұрыс айтасыз. Зойқын күшпен келген жоңғарлар арандағы ыстықтерге өзекпілмен қадалсын. Сол сәтте менің мергендерім оларды оқпанадан қарсы алады. Сіздеріңе сәттілік тілеймін, сарбаздар. Таңдаған жерлеріңді көрдім. Ұрысқа ыңғайлы орын екен. Енді тосқауыл беретін оқпананы ыңғайластыруымыз керек. Қыран балапандарын бабылғанда қоянға емес, бөлдірікке түседі. Сарбаздарын көзінен байқадым. Оларға кеше көрсеткен ақылдылығың мен сабырлылығың сенім берді. Жырау, қиын сәтте қасымда болғаныңыз үшін Тәңір жарылқасын. Сұлтан болсаң, жәңгірдей бол. Иә.
Дүниеде не қызық деп сұрапты. Бір күні Шыңғыс хан өзінің нөкерін ояндарынан. Бірінші батыры дүниеде бүркіт салып, түлкілген қызық. Екіншісі ғашық болған сұлуды құшқан қызық. Ал үшіншісі алтын тақта отырып, жұртқа әміріңді жүргізген қызық депті. Сонда Шыңғыс хан. Жоқ. Білмедіңдер. Қастасқан жауыңды алдыңа салып айдап, қатын қызын бауырыңа басып құшып, мал мүлкін талан тараж етіп, тартып алғаннан дүниеде қызық ештеңе жоқ депті. Атқан ұлым, өзіңе сендім. Не ойлағаның бар? Артынан аңдығанды қашан қоясың? Аңдып жүрген жоқпын. Сенің амандығың менің мойнымда. Мені ойлайтын болсаң, міндетіне адал бол. Көзсіз батырлықтың қажеті жоқ. Осында қал. Ей, маубас, сен осылай мүлгіп отырғанда, 5000 сарбазды қырып кетсе қайтесің? Енді қайталайтын болса, басыңды өзің бесіп ала. Сергек бол. Айтайын, мына сызықтан асушы болма.
көргеніме қуаныштым. Сызықтан аспа деп едің ғой. Эй, айуандар, шығыңдар судан. О, тәңірім. Дертке шалдыққаннан сау ма? Бірін қалдырмай атыңдар. Қолбасшы, жаныңды қия көріңіз. Сенің дертіңе шипа жоқ. Неге тәртіпке бағынбайсыңдар? Қолға түссеңдер мен қайтер едім. Көке, бірақ біз... Доғар! Жарайды. Күнәйімдікі балалық дейлік. Ал сен ойлануың керек еді қой. Кешіріңіз, ағаттық менен кетті. Екеуіңде жасақтан шеттетілдіңдер. Сұлтан! Қоста жұмыс жасайсыңдар. Көке. Шайқас туралы ойларың алушы болмаңдар. Барыңдар. Көке. Мынау, тау өшке күйлігінде күлдейтін сасық теке шөбі. Мұның түні өте ұлы болады. Батырлар, түтінге оланбас үшін аузым ұрындарыңды ешкенің майымен майлап, орамалмен тұмшалап алыңдар. Ал орамалымыз жоқ делік. Сонда бәріміз қырылуымыз керек па? Бұжыр. Олай болған жағдайда, дөңбай қайнатқан мұна шөп дәрден ішіңдер, ұдың ұтың қайтарады. Әш. Әш, өлмейсің.
Бұжыр. Қайсын басындар? Кім бар? Олар көп, аямайды олар. Мына орбұлақта бар қазақтың тағдыры жатыр. Ағалар, ағалар, қатарларыңа мені де қосыңдар. Жауда қалған кегім бар. Қоспасаңдар жалғыз шабам. Жаяудың шаңы шықпас. Бізбен бірге бол.
Қанжарды таптың ба? Не? Мынау терге түскен таңбалар сенде болсын. Бүгін қосты адамас. Кешке шатырды жағала. Бар. Олар менің басымды кесбитке тастайды, сұлтан. Дүре соғыңдар. Басқа да сарбаздарға сабақ болсын. Сұлтан! Сұлтан! Брашыңызды маған беріңіз. Менің сарбазым еді. Дүрені маған соғыңыз. Сарбаздарыңа рух бере алмасаң, несіне қол бастап жүрсің өй? Сұлтан! Жаныңызда құрбан етпек мүддені. Бабаларымыздың өсетін тастап, басауған жығы сауғалап кете берсек не қалады? Сарбаздарыңа ие бол. Ал құмалақша, айта түс. Ханием, жолыңыз ашық. Тәңір сізді жарылқайын деп тұр. Қожайын едім. Тоқта! Сұлтан! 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 Адам өлді! Сатқын табылды! Бердалының қолы қан, Сұлтан! Не? Адам өлді! Өй, әкеңі! Тоқтат! Міне! Дәл осы қанжармен қалай өлтірген өз көзіммен көрдім. Ант су шейін! Менің арым таза.
Танысқан жар ғой. Осының бәрі рас болса, ат құйрығына байлап өлтірем. Кертпестіңдер. Сұлтан. Айттым бітті.